Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін біз алақанымызға нүктелі массаж жасаудың пайдасы жайлы айтатын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Орындалуы оңай және өте тиімді ем-шара. Бар болғаны 5-10 минут уақыт бөлгеніңіз ғана қажет. Бұл массаждың пайдасы: ауырсынуды басуға көмектеседі. Бұл массаж қуатты арттырып, шаршаған бұлшықетті қалпына келтіреді, буындар мен олардың арасындағы байланысын күшейтеді, қан айналымы мен ағзамыздағы зат алмасу барысын жақсартады, жүрек қан тамырларының жұмысын реттейді, адамға сергектік сыйлайды, бойдағы шаршау, күйзеліс сезімдерінен арылтады. Алақанда және буындарда көптеген рефлекторлық нүктелер бар болғандықтан, массаждың әсері мен пайдасы жас мөлшеріне қарамастан жоғары. Нүктелі массажды қолмен уқалау әдісі арқылы жасаймыз. Алақан мен табанда жүйке талшықтары көп орналасқандықтан, массаж осы тұстан басталады, сонан соң арқа, бел, қол және мойын тұсына бағытталады. Нүктелі массаж емдік мақсатта қолданылады. Оны кез келген ауруға жасап, нәтижеге жетуге болады.